Жазайында шеделде демалуды жүн салайтынан шлер әлемінің біраз жерін арала бүлгірді. Мәселе, Анкара қаттен қыдыралы, Анталия, Дубайға жиі барса, енді Мальдив аралдарын аттанды. Айгөл Иманбаева Мысырда жүр, осы және өзгеде шоу-бизнес жаңалықтары келесі топтамада. Шымкенттің қызын алуға дайын міндеген әнші сазгер Нұрлан Испановтың ұлы Олжас Испанов болашақ жарын оңтүстік өңірден іздейді. Олжастың апасы Шымкенттің өзіміздің жақтың қызын ал дейтін көрінеді. Балдай таттысың, аңқыған гүлдей. Сенсің баққұсым, сөнбейтін күндей. Тәтті-тәтті шырынсың, таңдайда қалған. Белгілі әнші Мейрамбек Беспаев біреуге қарыз беріп, өзі қарыз алатынын жасырмады. Айтуынша қарызын қайтара алмай, қысылған кездері де болған. Дегенмен өнер иесі қарызгер адамдардың өздері қайтармайынша ақшасын сұрай алмайды екен. Өмір болғаннан кейін болады. Маған біреу қарыз, мен біреуге қарызбын. Маған қарыз адамдарды қысылып тұрсам да қинамаймын. Береді ғой әйтеуір деп жомарттық танытады. Неге сүйемін? Неге күйемін? Неге жүрегім сазда? Сенді сүйгенім, сенді күйгенім, оны білемін мен. Танымал актриса Құралай Анарбекова жаңа түсірілім үшін өзгеше образға енді. «Жау жүрек мың бала» фильміндегі Қорланың рөлі арқылы қазақилығымен танылған ару бүгінде сары шашты бой жеткенге айналды. «Брат или бра» кинокартинасының басты рөлін сомдаған Құралай Анарбекова енді «Ва-банк» фильмінде жаңа образбен бой көрсетпек. Походи за меня, пока я не передумал. У меня уже есть жених. Кто? Где он? Это я. Ты выходишь замуж за карлик? Қазақ кинокомедиясы тағы бір фильммен толыспақ. «Красавчики да наши эры» туындысының басты рөлі қатарында Дәурен Айдарқұлов та бар. Бұл туралы Инстаграм желісінде түсірілім уақытысынан фото жариялаған актер Жары Ақботанұрдың «Мынадай маймылға қалай тұрмысқа шыққан» деп жазып, оқырмандары тарапынан «Өз образыңды дәл тауыпсың» деген сөзге қалды. Мақпал Исабековаға ешқандай үлгі өнеге алатын жан емессіз. Шығармашылығыңызда таңғалдыратын ешнәрсе қалмаған ау сірә. Елді шешініп таңғалдыруға көштіңіз бе деп тыңдармандарының сын сөз айтуына не себеп? Әншінің жартылай жалаңаш фотосы желіге салынған. Ерсілеу көрінген сурет оқырмандарының ашуына тиіп, «Ұят дегенді ұмытып барасыз» деген сөзге себеп болып отыр. Жуырда ғана «Басымды қатырма» деп әндетіп жүрген Ғазизхан Шекербеков енді әдемі болып кетіпсің дейді жаңа туындысында. Ұрланған әндерге бой алдыра бермейтін әншінің жақында ғана тұсауы кесілген әні тыңдармандарын қуантып тастады. Мен өзім екі музыкантты ғана мойындайым. Бірі Батырхан Шөкенов, екіншісі Ғазизхан Шекербеков дейді өнер иесінің желі оқырмандары. Әдемі болып кетіпсің, әдемі, әдемі. Жетіпсің дәмелі, дәмелі. Жаңалықтан жай тапқан, сұлылығын байқатқан. Көрген жанға бас шайқатқан. Гүй, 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 әдемісің. Айжан Бүркітбаева, хедлайнер.